Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum, құрметті көрермендер. Міне, Алланың қалауымен біздер тікелей эфирге шығып жатырмыз. Бұндағы мақсат, бұндағы ниет әрбір жасалып жатқан ізгі амалдардың негізі болып саналатын бұл садақа дейміз, немесе әрбір өмірімізде болып жатқан тұрмыс тіршілігімізде адамның өмір сүру салт дәстүріне жақсы игілігін, берекесін тигізетін қосымша амалдар бар. Соның бірі әрдайым Алланы ұлықтап тұру және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға салауаттар айтып тұру. Бүгін міне тікелей эфирге шыққандағы мақсатымыз дайын деген приложениеміз бар. Бұдағы мақсат адам бір күнде, 2 күнде, 3 күнде бірден Құран хатым жасай алады, немесе оның Құран хатымның беттерін оқи алады. Сол себепті дайын деген приложениемен адам өзінің өмірден өткен ата-бабаларына, ағайын туыстарына Құранның хатымын бағыштай алады және оған бағыштауға септігін тигізе алады. Енді қасиетті Құран-ы Кәрімде Алла Тағала бұл Құранның абзалы туралы, бір Құранның адам баласының жан дүниесіне, бұл өмірдегі іс амалына, әрекетіне көптеген пайда тигізетін туралы айтады. Және бұл Құран, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады, адам баласына ақыретте шапағатшы дейді. Бұл өмірде қандай жақсы амалдар істесек, қандай игі амалдарды орындасақ, онда ақыретте соның жақсылығын, берекесін, қайырын көреміз. Осы қасиетті Құран-ы Кәрімді оқу арқылы біз жақсылыққа, берекеге жетеміз және мал-мүліктерімізге, істерімізге, кәсіптерімізге осы нәрсемен біздер қайыр, береке сұраймыз. Енді Алла Тағала бұл Құран-ы Кәрімді білесіздер, Алла қаласа қасиетті Рамазан айы да жақындап қалды. Шағбан айының соңғы күндеріндеміз. Осы Шағбан айында көптеп ораза ұстап, көптеп садақа беріп, жақсы амалдарды істеу бізбен сіздерге бір қосымша амал болып есептеледі. Және осы Режеп айы мен Шағбан айында жақсы амалдар істеп, қасиетті Рамазан айына берекемен, қайырмен, жақсылықпен жетуді нәсіп ет деп біздерге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам осындай амалдарды үйретіп кетті. Сол үшін міне қасиетті Режеп айларында, Шағбан айларында жақсы құлшылықтар, жақсы мінез құлықтар және Құран оқып, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға салауаттар айту арқылы иншалла жақсылықтарға жетеміз. Енді қасиетті Рамазан айында білесіздер, көптеп Құран оқылу керек. Қасиетті Рамазан айында көптеген жақсы игі амалдар істелу керек. Ата-ананың разылығын алу, тума-туысқа жақсы қарым-қатынас жасау деген секілді түрлі құндылықтар бар. Осы құндылықтардың бәрін егжей-тегжейлі орындау үшін, оны өзінің ретімен орындау үшін, онда біздер бәрібір қасиетті Құран-ы Кәрімге үңілеміз. Және бабаларымыздың, аталарымыздың, ізгілердің қалдырып кеткен сара жолдарына көз жүгіртеміз. Енді Алла Тағала қасиетті Құран-ы Кәрімде Иқра бисми раббикаллази халақ дейді. Оқы, жасында өзіңді жаратқан Раббыңның атымен оқы деп. Осы Құранды оқу арқылы адам баласы жақсылыққа, қайырға жететіні ол сөзсіз. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жаңа айтып кеткендей, Иқра ал-Құрану фа иннаху яти яумал қиямати шафиған ли асхабихи дейді. Құран оқыңдар, расында Құран ақыретте сендерге шапағатшы болады және өздеріңнен бір достарыңа да шапағаты тиеді деген. Сондықтан Құранның абзалы, Құранға деген махаббат ол өшпес құндылық және ол
өшпес махаббат. Енді Алла тағала көптеген теңеулер келтіреді. Соның бірі, бұл өмірде бір адам өзінің бір жақын досын жақсы көрген болса, сол жақсы досына сыйлық сыйлаған болса, ол адам қалай оны жақсы көргені секілді, Алла бізге бұйырған әрбір жақсы амалдарды орындайтын болсақ, соны орындауға біз күш-жігерімізді салатын болсақ, онда Алла да ол пенделерін жақсы көреді. Сол пенделеріне жақсы өмірдегі құндылықтарды үйретеді. Енді осы төңіректе бұл дайын деген приложениенің біздегі мақсаты, бәлкім көріп те жүрген шығарсыздар, алдағы уақытта көретін боласыздар. Біздің осы приложениенің қызметкерлері сіздерге тиімді жолдарын үйрететін болады. Әрдайым соны шығарып, әлеуметтік желіде көріп отыратын боласыздар. Енді Құранды осы алғашқы Құранның дайын приложениесінде біткен Құран хатымды біздер әуелі ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның атына бағыш етеміз. Соған арнаймыз. Одан кейінгі екінші Құран хатымды осы біздің Қазақстанда бірегей білім беріп, жастарға тәлім-тәрбие көрсеткен Олжас Ханафин деген бауырымыз бар. Сол кісіге арнайтын боламыз. Міне осылай өзінің ретімен бұйырса жүре беретін болады. Тек біздегі орындалатын амал сіз болып, біз болып осы приложениені қолдау және сол приложениемен Құран оқу арқылы басқаларға да пайдамызды тигізу. Енді Құран кәрімді басынан бастап қазір Алла қаласа оқитын боламыз. Соның Құранның дұғасын бағыштайтын боламыз. Осындай Құранның хатымның дұғасына қатысып қалыңыздар. Өйткені пайғамбарымыз айтады, ат-дуа мухил ғибада. Құлдың ең жақсы амалы құлшылау дұғасы дейді. Өйткені дұға бұл өмірдегі әрбір жақсылықтың кілті, бұл өмірдегі жақсылыққа жол ашатын ізгі жол деп есептесек болады. Сондықтан осындай ізгі амалдарды істеп жүру керек екенбіз. Енді Алла тағала қасиетті Құран кәрімде бұл Құранды анықтап оқыңдар және оның ережесіне, мәнеріне сай оқыңдар деп біздерге бұйырады. Сол Құранды үйреніп, басқаларға үйрету ең абзал адамдардан болады екенбіз. Сондықтан сіз болып, біз болып, осы Құран кәрімнің хатымның дұғасына қатысып, осы Құранның жақсылығын, берекесін, қайырын баршамызға берсін деп Алладан шынайы сұраймыз. Енді бұл Құран кәрімнің үшінші бір тағы біздерге беретін пайдасы, Құран кәрімнің айтылған аяттары, ода тілге тиек еткен аяттар адамның мінез құлқын өзгертуге және адамның мінез құлқының жақсы болуына, адамдарға пайдасын тигізуге біз оқыған кезде ғана оны жақсылыққа жетеміз. Мысалға, адамның ішкі және сыртқы жан дүниесі болады. Ол ішкі және сыртқы жан дүниесі адаммен тығыз байланысты. Мысалға, біз сыртқы жан дүниемізбен, ішкі жан дүниемізбен біз айтатын болсақ, мысалға, мен ата-анамды жақсы көрем. Ата-анама мен мейірманды болғым келеді, жақсы үлгілі ұрпақ болғым келеді деп ішімізден ниет қыламыз да, бірақ сыртқы көрінісімізбен біз амал жасамайтын болсақ, мысалға, қызметін жасап, ас суын беріп, өзіміздің қабағына кірбің шалмай, қабағына мұң шалмай қызмет ететін болсақ, онда ішкі және сыртқы жан дүниеміздің ұласуымен ол берекелі амалға ұласады. Дәл сол секілді адам да ішінен Аллаға иман келтірдім, Алла бір, Алланы жақсы көрем, Алла тағаланың берекесі қайыры болсын деп ішімізден айтатын болсақ, онда сыртқы жан дүниемізбен міне осындай дұға ету арқылы, Құран оқу арқылы, басқаларға жақсылық жасау арқылы және садақа беру арқылы біздер осындай сыртқы және ішкі жан дүниемізбен берекеге жетеді екенбіз. Осындай берекелі құндылықты Алла тағала баршамызға берсін, отбасыларымызға аманшылық берсін, денімізге саулық берсін, істерімізге, кәсіптерімізге Алла береке берсін дейміз. Енді қасиетті Құран кәрімді
пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға арнаймыз осы қасиетті Құран-ы кәрімді. Енді Құран-ы кәрім білесіздер, 30 парадан тұрады, 114 сұрадан тұрады. Осы 114 сүре 30 пара толығымен оқылды, бітті. Осы Құранның толықтай сауабын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға бақш етеміз. Және оның артынан келген сахабаларға, одан кейінге келген мұсылман үмметтерге хайыр берекесі болсын дейміз. Негізі прямой эфирге көп адам кірмей жатыр. Барлығыңыз қатысып, сол Құран хатының жақсылық берекесі болғанын қалаймыз. Түсінбегендеріңіз болса, қазір Құран хатын жасамай тұрып сұрақ қойып алсаңыздар болады. Бұл дайын приложениесін қайдан алуға болады? Бұл дайын приложениесі кез келген мобилді телефондарыңыздан жүктеп алсаңыздар болады. Play Market'тен деген секілді дайын приложение деп жазсаңыздар, соны Құран хатым етіп, Құранды оқуға толықтай болады. Имам Ғазали деген атақты ғалым өзінің сөзінде айтады, 5 нәрсені сақтау адам баласына міндет дейді. 5 нәрсені соны жанына жақын тұтып, 5 нәрсені сақтау міндет. Ең біріншісі, адам өзінің дінін сақтау міндет. Бұл діндегі алғышарттарды, діндегі үкімдерді, діндегі қағидаларды дұрыс түсіну және оны дұрыс қолдану. Сол діндегі берілген біздерге әрбір жақсы деген нәрсені, жаман деген нәрсені дұрыс түсініп, оны қоғамға дұрыс жеткізу. Бұл біріншісі. Екіншісі, адамның ақылын сақтау міндет. Ақыл, өйткені ол адам баласына ақыл берілгеннен кейін, ол ақылды кез келген жерге жұмсай беруге болмайды. Кез келген жерде біреуге ақыл айта салуға болмайды. Ол ақылдың да өзінің айтатын орындары болады. Ақылдың жұмсайтын өзінің кезеңі болады. Сол секілді ақылды сақтап тұру үшін әрдайым Құран оқылу керек. Өйткені Құран оқылған кезде ол Алла Тағала бөлек әсер береді. Құран оқылған, дұға етілген жерде бөлек әсер болады. Сол үшін ақылды сақтау міндет екен. Үшіншісі, адамның жанын сақтау міндет. Жан дейміз, денсаулық дейміз. Денсаулық болмаса сіз жұмыс істей алмайсыз. Денсаулық болмаса бала шағаңызға көңіл бөле алмайсыз. Денсаулық болмаса тағы сол секілді. Сол үшін адамның жанын сақтау міндет. Төртіншісі, мал дүниені сақтау міндет. Мал дүниені қайдағы бір харам нәрсеге, арам нәрсеге жұмсамастан, керісінше бала шағаңа, ата-анаңа, тағы сол секілді қайырымдылық істерге, қайырымды жолдарға жұмсағаны абзал екен. Мал дүниемізді сол үшін Алла Тағала мал дүниемізге де, отбасымызға да береке бер деп осы неше түрі айтылатын дұғалар бар. Бесіншісі, ұрпақты сақтау міндет. Енді ұрпақ біздің ізімізді жалғастыратын, біздің ізімізді жалғайтын ұрпақ болғаннан кейін, оның сана жүйесінің дұрыс болуы, ой өрісінің дұрыс қалыптасуы және сол бір ой өрісінің басқаларға да пайдасын тигізетініне жаңағы ұрпақты сақтау міндеткен. Сол үшін имам Ғазали, Алла ол кісінің рахымына, мейірімін алсын, осы 5 нәрсені сақтау мұсылманға міндет дейді. Бәріміз мұсылман болғаннан кейін осы нәрселерді біз сақтап жүру керек екенбіз. Әрдайым есімізде, жадымызда сақтап, елге, дінге, халыққа адал қызмет ететін перзенттерден болуымызды Алла баршамызға нәсіп қылсын. Ал, бисмилля, Құран хатының дұғасын бағыштаймыз. А'удhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم تقبل منا هذه الدعاء لختم القرآن. اللهم ارحمني بالقرآن واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ونسيت علمنا منه وجاهلت وارزقنا تلاوته الليل وأطراف النهار واجعله لحجة رب العالمين. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري دنيا التي فيها معاشي وأصلح آخرتي التي فيها معادي واجعل الحياة زينة لي في كل خير واجعل الموت راحة لي من كل شر. اللهم واجعله خير العمر آخره خير العمل خواتمه خير الأيام يوم ألقاك فيه. اللهم إننا أسألك عيشة هنية وميتة وسوية ومردا غير مخس ولا فادح. اللهم إننا أسألك خير المسألة خير الدعاء خير النجاة خير العلم خير العمل خير الثواب خير الحياة خير الممات وثبتنا وثقل مواننا وحق إيماننا ورفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئتنا وأسألك غلام من الجنة. اللهم إننا أسألك موجبة راحتك وعزم مغفرتك وسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة ونجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدعائنا عذاب الآخر. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول بها وبيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تغلبون بها جنتك من اليقين ما تهون بها علينا مصائب الدنيا ومتع بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا وأحييتنا واجعله وارثين منا واجعله ثأرنا على ما ظلمنا وانصرنا على ما عادنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هم إلا فرجته ولا دين إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أخيار وسلم تسليما كثيرا. аса қамқор ерекше мейірімді алла тағалам, өзің ғана құлшылық етіп өзің ғана жәрдем сұраймыз. алла тағала осы қасиетті құран-ы кәрімнен болған қасиетті аяттардан болған сауапты ең әуелі ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға арнаймыз. алла тағала өзіңнің елшің сүйікті құлың пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға осы толық құран хатымның сауабын бақш етеміз. алла тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға сүйікті үммет болуға нәсіп еткейсің. алла тағала өзіңе лайықты құл болуымызды нәсіп еткейсің. алла тағала барша қол жайып тілеп отқан барша жандардың дұға тілектерін, игі амалдарын қабыл ет. алла тағала берген хайыр сан садақаларын қабыл ет. алла тағала дүниеде де ақыретте де баршамыздың мақсаттарымызға, мұраттарымызға, ниеттерімізге жетуге жәрдем бер. Ақыретте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның шапағатында болып мәңгі жәннат бер. алла тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның артынан келген барша үмметтің өмірлеріне, отбасыларына, бала шағаларына береке хайыр бер.
жақсылық бер. Аллах тағала бұл дүниеде тілеген дұға тілектерімізді, бұл дүниеде жасаған хайырлы ілімдерімізді, бұл өмірде жасаған хайырлы амалдарымызды, бұл өмірде жасаған хайырлы сауаптарымызды, бұл өмірдегі хайырлы өмір тіршілігімізді берекесімен, хайырымен қылғайсың. Аллах тағала және біздің хақ иманымыздан айырмай дәрежемізді көтеріп, намаздарымызды қабыл етіп, қателіктерімізді кешіргейсің. Аллах тағала баршамызға хайыр, жақсылық, береке бергейсің, дұғаларымызды қабыл еткейсің. Осы толықтай Құранның хатымын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға бақыш етеміз. Аллаху акбар. Міне осылай Құран хатымды толықтай оқып, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға бақыш еттік. Алла тағала дүниеміз бен ақыретімізге хайыр, береке берсін. Міне, құрметті тікелей эфирде қарап жатқан көрермендер, осылай міне ата бабамызға, өмірден өткен жақындарымызға осылай Құранды бақыш ете аламыз. Тек Құранды оқи білсек, оқымасақ та оқып жатқан адамға ортақтасып соған септігіңізді тигізсеңіз, әлбетте сіз де осындай жақсылыққа, дұғаға ортақ бола аласыздар. Сондықтан осындай керемет дүниені пайдалануға кеңес береміз. Алла тағала бұл дүниеміз бен ақыретімізге хайыр, жақсылық берсін. Аман есен Рамазанға жетіп, Рамазанда 30 күн оразамызды ұстап, барлық мақсат мұраттарымызға, ниеттерімізге жетуге Алла жәрдем берсін. Аманшылықпен келесі кездескенше аманшылықта, саушылықта болайық. Алланың рахым, мейірімде болайық. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату.